Ұлттық тұтастық пен бірліктің маңыздылығын жастарға түсіндіру үнемі басты назарда болуы тиіс. Елордада өткен тәуелсіз Қазақстан жасампаздыққа толы жылдар мемлекетіміздің басты жетістіктері атты республикалық конференцияда түрлі сала мамандары осыған ерекше тоқталды. Мемлекет басшысы жолдауында айтылған ел бірлігі мен жүйелі реформаларды жүзеге асыру жайы сөз болды. Елдің дамуына елеулі үлес қосқан мамандар құрметті азамат атағына ие болды. Олардың арасында қоғам қайраткерлері, білім, ғылым және денсаулық сақтау саласының мамандары, құқық, бақ саласының қызметкерлері, кәсіпкерлер, спорт және мәдениет өкілдері бар. Бұл енді маған берілген үлкен сенім. Мынау ең бірінші мың жылда бір рет келетін тәуелсіздікті қорғап қалу, жастарды патриоттық сезімге тәрбиелеу, еңбексүйгіштікке тәрбиелеу, жастарға мынау әдет ғұрып салтына тарихымызды, мәдениетімізді насихаттау осы жолда беріліп жатқан үлкен сенімді білеміз. Сіздерді мынау тәуелсіздіктің 30 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Ынтымағы жарасқан үлкен ұжымның еңбегі деп бағалаймын мен. Қуаныштымыз, алдымызға да үлкен міндеттер қойылып жатыр. Осы марапат арқылы елімізге, жерімізге мынау саналы, сапалы ұрпақ тәрбиелеуде өз үлесімізді ары қарай қосамыз деп сіздерге сенім білдіреміз.